Пітірді кімдер және қалай береді? Пітір садақасын кімдер беруі керек деген мәселеде мұсылман заңгерлерінің арасында түрлі көзқарастар бар. Шафихи, Малихи, Хамбали мәзхабы өкілдерінің көзқарасынша нисап мөлшер көлемінде байлығы болмаса да, баспанасы, үй жиһаздары, қажетті дүниелері және ораза айт күні ішіп жейтін азығынан тыс байлығы бар мұсылманның пітір садақасын беруі парыз. Ал Захири және Ханафи мазхабы өкілдерінің көзқарасынша зекет беру парыз болған мұсылманның, яғни нисап мөлшерінде 83 грамм алтын мал мүлкі бар мұсылманға пітір садақасын беруі уәжіп. Себебі Алла елшісі өзінің кейбір хадистерінде садақа беру үшін бай болу керектігін айтқан. Пайғамбар дәуірінде сахабалар Мәдинада халық көп тұтынатын азық түрлерінен бір саф көлемінде пітір садақасын беретін. Бұл жөнінде Абу Саид Әл-Кудри, Алла елшісінің кезінде пітірді жейтін азық түрлерінен бір саф мөлшерінде беретін едік. Сол уақытта біз арпа, құрғақ жүзім, құрма және ірімшікті азық ететін біз дейді. Әхлі сүннет мазхабы өкілдері бір саф арпа, құрғақ жүзім, құрмадан пітір беруге келіскенмен, Ханафи мазхабының өкілдері пітір бидаймен жарым саф беріледі деген көзқарасты ұстанады. Өзге әхлі сүннет үш мазхабтың өкілдері пітір бидаймен де бір саф мөлшерінде беріледі деп біледі. Әхлі сүннет ғұламаларының көпшілігі пітір хадисте көрсетілген дәнді дақыл түрлерінен беріледі деген көзқараста болса, имам Ағзам Әбу Ханифа және өзге де бірқатар мұжтахидтер аталған дәнді дақылдың орнына қолма-қол ақша беруге де болады деген ұстанымды жақтаған. Әсіресе тоқшылық заманда Ханафи мазхабының өкілдері шариғатта көрсетілген дәнді дақылдың орнына пітірді ақшалай берудің сауабы мол болатынын ескерткен. Алла елшісі мұқтаж жандарға сұраттырмай беріңдер дейді. Тіпті атақты Мұғаз бен Жабал сахаба Сахабаның Йеменде әмірші болып тұрғанда пітірдің орнына киімі жоқ мұқтаж жандарға киім кешек бергізген туралы дерек айтылады. Пітір ақшалай берілетін болса, қайсысы дәнді дақылдың құнымен беріледі деген мәселеге келер болсақ, Ибн Хазымның көзқарасынша пітір тек қана құрма мен арпаның құнымен беріледі. Ханафи және Хамбали мазхабы ғұламаларының көзқарасынша пітір хадисте көрсетілген арпа, бидай, құрғақ жүзім, құрманың құнымен беріледі. Шафии, Мәлики және кейбір Хамбали ғұламаларының көзқарасынша басқа кеңістікте өмір сүретін мұсылмандар хадистегі арпа, бидай, құрғақ жүзім, құрма дақылдарынан тыс сол өлкедегі халық көп тұтынатын азық түрлерінен де пітір беруіне болады. Пітірді берген мұсылманның басқа бір мұсылманның пітірін алуына болмайды, бірақ өзінің ет жақын туысы пітір алуға мұқтаж болса, олар үшін пітір садақасын ала алады. Ал мәләфатул кулуб санатындағы исламды жаңа қабылдаған немесе исламды әлі қабылдамаған адамдарға Шафиғи, Мәлики, Хамбали мазхабы ғұламаларының көзқарасынша пітір берілмейді. Ал имам Ағзам Әбу Ханифа және имам Мұхаммедтің көзқарасынша ислам діні һәм мұсылмандар туралы оң пікір қалыптасу үшін мәләфатул құлып санатындағы адамдарға пітір бергенің айыбы жоқ.